Ей, қыздар, қаяққа келдік вообще? Е, мен кірмеймін андай жерге, мен орамалды емеспін ба? Ой, бір жүрші, нормально жер ғой. Қалайсыңдар? Келіңдер, кіріңдер. Үрпіш, неге тұрсың? Кірсе, тұрсың, жүрсе, кірсе. Күшті ремонт істепті, иә, күшті. Иә, көптен бері келгім келіп жүрген еді, как раз классно. Күшті екен, иә? Нені тордың ішіне қамап алған? Салмассың. Е, андай жалаңаш билейтін қыздар келмей ме ана жерге? Жоқ, вообще қазір обед қой, ондай қыздар қазір келмейді. Мен просто орамал дедім да, маған болмайды. Жігіт, бізді суретке түсіріп жіберші Е, төртеумізді. болмайды ғой, мен, маған суретке түсуге болмайды, мен қолымда мынандай стакан тұр, мен орамалды емеспін ба? Сезім, бұдан кейін Үрпішті алып шықпайықшы, постоянно Сөйтсекші, орамалдамын, суретке түспей. Иә, настроение құртады ше өйстіп. Жігіт, бергеші, мына жерде еттер халал ма? Иә, вообще бізде барлық тамақтар халал ғой. Шошқаның еті жоқ па? Мен просто орамалдамын да, маған ондай жеуге болмайды ше. Бізде шошқаның еті қосылмайды ешқандай тамаққа. Онда маған семгадан стейк бере салыңызшы, иә. Бұл. Біздің жаңадан ашылған ресторанымыз осы. Обедте де келіп тамақтансаңдар болады. Көрдіңдер ғой, тыныш, әдемі жер, уютный. Бірақ, Үрбіш, сен келмей ақ қойшы.